Сәлем, достар! Жаз басталғалы кітап алуға уақыт болмады. Кеше анашыммен бірге кітаптар дүкенінен кітап алдық. Мен көптен бері Гарри Поттерді оқуды армандап жүргенмін. Кітап дүкенінде Гарри Поттердің қазақша аудармасы жоқ екен, сондықтан орысша жазылғанын алдым. Мен тағы да бірнеше кітаптар алдым: Қып-қызыл айдаһар, Круэлла, Я краснею, Король лев, Чарли және шоколад фабрикасы, Матилда деген кітаптарды алдым. Дүкенде әртүрлі керемет кітаптар бар екен. Мен қазір оқып жатқан кітабым Чарли және шоколад фабрикасы. Оның фильмін де көрген боларсыздар. Мен оның фильмін бірнеше рет көрдім. Бірақ кітабы керемет екен. Өте әдемі, жеңіл жазылған. Кітапты оқып, сол оқиғаның ішінде жүргендей боласың. Арасында осындай кітаптарды оқуға кеңес беремін. Менімен бірге болыңыздар!